ұлттық киім күнін бекіту керек мәжіліс депутаттары осында ұсыныс айтты жаһанда ұлттық мол мұрасымен мақтанып жүретін жұрт аз емес көрші қырғыздар бесінші наурызды айыр қалпақ деп айшықтап алды ол аз десеңіз юнеско ның материалдық емес мәдени мұраларының тізіміне енгізген бізде көздің жауын алатын әрі тарихы терең тамыр жайған ою өрнекті ұлттық киімдерден кенте емеспіз жалғыз бас киімнің жиырмадан аса түрі бар сондықтан өткеннен өнеге алып ұрпақ сабақтастығы жалғасу үшін ұлттық киімдерімізді дәріптеу керек сол салада бизнесті қолдауға бағытталған гранттар да ұлттық киім кәсібіне басымдық берген жөн сосын мектеп оқушылары мен халықаралық түрлі жарыстарға баратын азаматтардың формаларына міндетті түрде ұлттық нақышты бейнелеген дұрыс ұлттық киімдерімізді ұлықтау мақсатында республикалық деңгейде ұлттық киім күнін бекіту бұл күн мәдени құндылықтарымызды кеңінен насихаттап өскелең ұрпақты отаншылдыққа тәрбелеудің негізі болар еді мемлекеттік қызметкерлер мен халыққа қызмет көрсететін орталық қызметкерлерінің киімдеріне қазақи айдентика элементтерін қосу